Саламатсыздар ма? Біз Өзбекстан Республикасынан келген қандастармыз. 2023 жылдан бастап апрель, май, июнь, июль айында, август, сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь айынан бастап келіп, ешқандай жайғаса алып жатқан жоқ біз. Бізге уәде берген квота да жоқ. Жаңағы ештеңе жоқ. Біздер пәтер жалдап жүрміз. Балдарымызды зорға дегенде мектепке жайғастырдық. Ол мектепке беру үшін біз 20 рет директордың алдын жаңа мектепті тоздырдық, садикке бердік. Жаңа күйеулерімізді өзіміз жұмысқа жайғасамыз дегенде осынша уақыт өтіп кетті. Біз сонша уақыттан бері квотаны күтіп жүрміз. Енді бүгінгі күнде бізге Рудный қаласына біз көшіп келгенімізге уже почти бір жыл болар. Қандас куәлігін уже алып қойдық. Ол қандас куәлігінің мерзімі бар, бір жылға дейін срок действовать етеді. Енді сөйтіп жүргенде, енді 2024 жыл басталды, бізге айтады, Рудныйға тек 200 ғана азаматқа квота бөлінеді. Ал біз Рудныйға 200 емес, 600-700 қожалық көшіп келгенбіз. Жарайды, 200 не бөлінді, а қалған 500 қожалық қайда кетеміз сонда? Бізге предлагать етеді, Лисаковска бар, Жетіқараға бар, Таранға бар, Қостанайға бар. Біз қалай жайғасып, өзі елі-елі келіп жайғасқандағы жаңа немізді қалай біз тастап кетеміз? Қалай енді біз Лисаковска барамыз? Біз Лисаковска бара алмаймыз, Жетіқараға да бара алмаймыз. Біздің требовать ететініміз сол Жетіқараға, Лисаковскаға берілген квоталарды осы Рудныйға тастап берсін, дополнительно тастап берсін. Қалған біз келіп біз осы жерге жайғастық па, осы жерден квота алып үй алуымыз керек. Біз семьямызбен бала шағамызды түйіншік жүгімізді бір жерден екінші жерге, екінші жерден төртінші жерге жаңа қашанғы көшіп жүре береміз. Біздің сұрайтын бірінші очередь мақсатымыз басқа өңірлерге, Қостанай облысының басқа өңірлерге бөлінген квотаны Рудный қаласына тастап беруіңізді сұраймыз. Әліге дейін бір көмек алған жоқпыз, дұрыс қой? Әліге дейін көмек алған жоқпыз. Әліге дейін өкіметтен я жалдау пәтерге алған жоқпыз, я 4 миллион квота аласыңдар деді, оны да алған жоқпыз. Ешқандай біз көмек алып жатқан жоқпыз. Біз өз қаражатымызды уже жұмсап болдық. Біз центр санитарға барамыз, маған жаңағы ол жердің қызметкерлер маған басқа әңгіме айтады, мына кісіге басқа әңгіме айтады, мына кісіге басқа әңгіме айтады. Кімге сенерімізді білмей қалдық, не істерімізді білмей. Біз май, июнь, июль, август айында келгендер ала алмай қалдық, ал ноябрь, декабрь айында келген кісілер уже алып кетті. Кімге сенерімізді, қайда баруымызды біз білмей қалдық. Сол үшін тек сұрайтынымыз, біз осы жерге Қазақстанға қандастарымыз деп келдік па, біздің жағдайымызды жасап, басқа өңірлерге берілген квотаны Рудныйға дополнительно тастап берілуін талап етеміз. Берілсін, Рудныйға. Давайте, талап етеміз, бар ма? Ешқандай көмек болған жоқ. Өкіметтен. Бізде толка расход болмадыр мына жерде. Продуктамыз бар. Переводы ақша, заверять ету ақша, мысал үйіңнен жаңағы центр занятысқа бару үшін ақша, ЮГОВ-қа тапсыру ақша, барлық ақша, квартира жалдауымыз тоже ақша, плюс жаңа квартира плюс комуслуги, коммунальная услуга тоже отдельно. Қазір квартиран бір бөлмелікті 50 мың плюс комуслуга береміз. Екі бөлмелікке 70-80-90 мың плюс комуслуга, ол қайда жатқан ақша? Я қыс уақытында. Біздегі басты мақсат сол квотаны алу ғой. Бізде квотаны беріп бізді. Рудныйға бізге дополнительно квота санын көбейтіріп берсін. Осы жерге жайғасымен берсін. Я по очереди. Кім қай уақытта келді, кезек-кезек беруін талап етеді. Бірақ ешкім квотасыз қалмау керек болды. Бізге басқа артық сұрайтын ештеңеміз жоқ. Талап етеміз бізде. Осынша халық міне далада жүрміз. Далада жүрсіміз.